Маңғыстау облысында да Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі республикалық өнер байқауының лауреаты Нұрболат Нұрдәулетұлының құрметіне ескерткіш тақта орнатылды. Көркем сөз шеберінің атына ашылған тақта өзі 20 жылдан астам уақыт еңбек еткен клуб қабырғасына ілінді. Іс-шараға Нұрболат Нұрдәулетұлы мен қызметтес болған замандастары мен ауыл тұрғындары қатысты. Шара Маңғыстау ауданының 95 жылдығы аясында ұйымдастырылды. Бұл Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, бүкіл одақтық фестивальдің республикалық өнер байқауының лауреаты Нұрболат Нұрдәулетов 21 жылға жуық уақыт басшылық еткен ауыл клубы салынғанына биыл 50 жыл. 1987 жылы іргетасы сөгіліп, шағын мәдениет үйінің сыйқы сын көтермей тұрғанда қызметке келген Нұрболат Нұрдәулетов өнерпаздар үшін жағдай жасауға жұмыстанған. Клубтың кем-кетігін жамап, жоқтан бар жасаған. Осылайша ауыл тұрғындары үшін әртүрлі шаралар ұйымдастырып, клубтың жұмысын ілгерілеткен. Қазір мәдениет ошағы ауыл өнерпаздарын тәрбиелеуді жалғастырып келеді. Нұрболат Нұрдәулетовке көрсетілген құрмет мұнымен шектелмеді. Өнер майталманының атына ауылдық клубта музей мүйісі жасақталды. Мұнда Нұрболат Нұрдәулетовтің жұмыс барысында қолданған заттары, алған марапаттары, сахналық киімі көрмеленген. Концерттерге осы ауылдың өнерпаздары дайындалсын деп түрлі журналдарға шыққан әндердің ноталары мен текстер мәтіндері мен осындай дәптерлердің бетіне желімдеп сақтап әншілерге беріп сахнаға алып шыққан. Шара өнермен өрілген өмір атты еске алу кешіне ұласты. Аталмыш клубтан тілеу шыққан өнерпаздар өз өнерлерін көрсетсе, Нұрболат Нұрдәулетовпен қызметте бірге жүрген замандастары естеліктерімен бөлісті. Өзінің саналы ғұмырын осы мәдениетке арнаған азамат. Олай дейтін себебім, Нұрболаттың жүргізушілік қабілеті, актерлік қабілеті, бұл бір түрлі бір өзінің бір табиғи талант деуге болатын азамат. Енді біз екеуміз бірнеше қойылымдарда бірге партнерде болдық. Мысалға Серікболсын Қондыбайдың «Арғы қазақ» дейтін қойылымында мен «Арғы қазақтың» рөлін сомдадым. Нұрболат «Уақыттың» рөлін сомдады. Халыққа үлкен сұраныспен ие болған бір қойылымның біреуі. Басқа да сол енді өздерің білесіңдер, осы Маңғыстау облысының атынан тонау Астанаға барып Абылай ханның рөлін сомдағаны, соның оның жүргізушілік қабілетінің қандай екендігін мына осы барлығымызда білеміз. Өте қарапайым болды ағамыз, қарапайым жүрді. Осы мына Қосбұлақ елді мекеніндегі шағын клубта ұзақ жылдар қызмет істеді. Тонау тоғырау жылдарында осы клубтар қаңырап бос қалғанда да ағамыз ұстап, қиындығына шыдап, қиындығына мойымай осы көп деген әкімдердің есігін тоздырып, менің бір клубымды ремонттаған жақсы еді, менің клубымды бір жаңартқан жақсы еді деп көп осы табалдықтарын тоздырды. Оны айта кету керек. Нұрболат Нұрдәулетұлы көркем сөз шебері ғана емес, аудандық халық театрының актері, режиссері де болды. Ол театр сахнасында әке мен бала, күшік күйеу, кімнің тойы, алтын табақтағы жылан, жоғалған адам тағы да басқа қойылымдарда ойнады. Бірқатарына өзі режиссерлік етті, ал оның спортшылығы өз алдына бөлек әңгіме. Жасұлан Мұқан, Мұқағали, Нұрдәулет арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан.